Әке Америка Қошма Штатларына вайзілер елі алмашмаға тәкліф әті. Президент Реджеп Тайып Эрдоған тесадуфи тәкліфі елі бұйырды. Папас Эндрю Брансонна Америка Қошма Штатларында сақланған түрк ісләхчісі Фетулах Гюленге дініштірмек. Америка папазы ве қадынны Түркияде былтыр октябрь айында яқаладылар. Брансонны Гюлен әрекетлеріне әләқасы олғанында қабатлайлар. Ислам вайзыны есе 2016 сенесі язда Түркияде дәвлет авдармасыны азарламаға тырышқанында қабатлайлар.